Коронавируспен күреске Нархоз университетінің студенттері де үлес қосты. Үздік студент байқауының жеңімпаздары 500 000 теңгеге Ақсай балалар клиникалық ауруханасына 2-1 оттегі концентраторын сыйға тартты. Дәрігерлер пандемия кезінде мұндай сыйлықтар ерекше маңызды екенін айтады. Бүгін Нархоз университетінің басшылығы Ақсай балалар ауруханасының дәрігерлеріне жаңа жабдықтарды табыс етуге келді. Су жаңа жабдықтар студенттердің ақшасына сатып алынған. Үздік студент байқауының жеңімпаздары 500 000 теңгелік сыйақы қорын дәрігерлер мен пациенттердің қажеттіліктеріне жұмсауды шешіпті. Студенттер де оқытушылар құрамында біздің дәрігерлерге достық ретінде алғыс айтуды шешті. Біз медициналық университеттің балалар ауруханасын таңдадық. Өйткені ең осал топтардың бірі балалар. Медициналық оттегі концентраты бұл тұтыну көлемі әртүрлі медициналық мекемелерде қолдануға арналған арнайы қондырғылар. Ол оттегіні тікелей атмосфералық ауадан алуға мүмкіндік береді. Жабдық оттегі молекулаларын тазартылған ауаға айналдырады. Ол тазартудың бірнеше кезеңінен өткізіп, нәтижесінде науқас жоғары концентрацияланған оттегі қоспасын алады. Ал Ақсай университеттік клиникасының бас дәрігерінің айтуынша, бұл жабдық ұзақ уақыт отадан шыққан балалардың тез сауығып кетуіне жәрдемдесе екен. Қайсы жаңағы баланың тыныс демалысы нашарлау болса, сол аппаратпен қасына қойып, мысалы сол кислородпен демалуға баланың тезірек сайып көтігіне көп жәрдем береді. Оттегі концентраторлары Ақсай балалар клиникалық ауруханасы үшін бағалы сыйлық. Сонымен қатар Нархоз университеті мен Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университеті ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Тараптар денсаулық сақтау саласындағы менеджмент бағдарламасын әзірлейді. Лаура Биғалит, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.